Қарағандыда есту қабілетін 100% қайта қалпына келтіретін күрделі операциялар сәтті жасалуды. Құлақ ішіндегі дыбыс қабылдау жарғағын алмастыру тәсілін отандық дәрігерлер 2 жыл бұрын Германияға әріптестерінен үйренген. Бұған қоса мұрын қуысына пышақсыз жасалатын эндоскопиялық күрделі операцияларда өз жемісін беруде. Бұл ретте заманауи ұлғайтқыш аппараттардың көмегі зор, дейді мамандар. Айтуларынша, адам құлағының артқы тұсындағы бұлшық еттің қабыршағы дыбыс қабылдау жарғағының орнын алмастыра алады екен. Ғылымда бұл тимпанопластика деп аталады. Операциядан соң науқастың есту қабілеті бірден оралады. Тек құлақ қуысына ыстық пен суық, жел тимес үшін 20 күн күтіну керек. Мұндай қос операция Астана, Қарағанды және Алматы қалаларында тегін мемлекеттік тапсырыс арқылы жасалады. Ол үшін науқастар 2 ай бұрын әлеуметтік порталға тіркелуі керек. Есту қабілетінің орнына келтіретін операциялар осыдан 80-ші жылдар жасалынған. 80-ші жылдардан кейін бұл операция Қарағандыда вообще жасалынған жоқ. Қазір 2 жылдай болды, осы операцияны бастап жасап жатырмын. Результаттар жақсы. Где-то 40 операциядай жасалынды.